No. Gucci, Gucci, Gucci. Abracadabra. Бакстер Стокман деген ғалымды арнайы жасақ ұстауға келатыр. Ол ғалым мутант шығарған екен. Арнайы жасақ жетіп, Бакстер Стокман қаза табады. Ал оның кез келген тірі жанды мутант ететін жасыл дәрісі канализацияға түсіп кетті. 15 жылдан кейін 4 тасбақа ниндзя жүр. Леонардо, Рафаэль, Донателло және Микеланджело. Олар дүкенге кеп, азық-түлік деген сияқты нәрселерді алады. Арасында чипсы бар. Үйлеріне баратып олар кино көріп атқан адамдармен кішкене кино көреді. Үйде әкелері Сплинтер қайда жүрсіңдер дейді бұрсады. Леонардо тоқылдап кино көргендерін айтып береді. Сплинтер адамдардың жауыз екенін айтып әңгімесін бастайды. 15 жыл бұрын жас Сплинтер қалада жалғыз болатын. Оны адамдар, иттер және жанаттар жек көретін. Оның Кевин есімді тарақан досы болған. Сосын үйге құйрық оны жеп қойды. Бір күні бәрі өзгерді. Ол мутагенге шомылған кішкентай тасбақаларды тапты. Мутаген еге құйрыққа жағылып қалады. Содан олар еге құйрық адам мен тасбақа балаларға айналды. Олар жуынып, пицца жеп, бидің түбін түсірді. Сосын қорылдап тұрып ұйықтады әрине. Тасбақа балалар сыртқа шыққысы келді. Сонда еге құйрық адам оларды адам әлеміне алып шықты. Алайда адамдар олардан шошып, біздікілерді қуып, шабуылдай бастаған. Бақыттарына орай біздікілер аман қалды. Сплинтер тасбақалар өздеріне тұрып бере алу үшін оларға ниндзюцу жауынгерлік өнерін үйретті. Қазір ол тасбақаларға канализациядан бір ай шықпайсыңдар дейді. Содан көңілдері түскен тасбақалар ұйықтауға жатады. Сол мезетте қалада бір адамдар бір құрылғыны ұрлайды. Арттарынан полиция шығып, бұлар қашып келатқанда, бұларды біреу ұшырып әкетіп, бір жерге алып келеді. Ол біреу Суперфлай екен. Әлгі Бакстер Стокман жасаған мутант. Суперфлай бұл ұрыларды мамалатады. Тасбақалар далаға шығып алған. Рафаэль арбузды телефондағы бір ойындағыда екіге бөледі. Сосын арбузды Микеланджелоға статқызып қойған. Рафаэль жұлдызшаны лақтырайын деп тұр. Донателло Микеланджелоға қорықпа, бәрі жақсы деп айтып, ішінен ол өледі дейді. Жұлдызша қарбызды жарып өтіп, бір қыздың шлеміне қадалыпты. Оған Леонардо ғашық болып қалды. Қыздың скутерін біреу угон жасап кетеді. Тасбақалар өздерін кінәлі сезініп, ұрлықшының артынан еріп, ол кірген гаражға кіреді. Алғашында тасбақалар қорқады, алайда төбелесіп үйренгендіктен оларды шаша бастайды. Мәшінемен біздікілерді қағайын дегенде Донателло таяғын рөлге тығып қойып, мәшіне тоқтамай айналады. Бұзақы маңыраған соң Рафаэль оны тоқтатады. Банды басшысы өшіп қалды. Біздікілер жеңді. Кенет әлгі қыз келеді. Тасбақалар тығылып қалған, алайда оларды қыз байқап қояды. Тасбақалар қызға сәлем дейді. Қыз бұлардың тасбақа екенін біліп, әрине шошып кетеді. Алайда олармен біраз әңгімелесуге келіседі. Сөйтіп олар пицца үстінде әңгімелесуде. Қыздың аты Эйприл. Ол журналист болғысы келетінін айтып, нөмірін қалдырып кетіп қалады. Кейінірек оған тасбақалар звондап, сен бізге Суперфлайды табуға көмектесесің. Ал біз сенің журналист болуыңа көмектесеміз дейді. Қыз давай деп келіседі. Сөйтіп олар мектепте кездеседі. Донателло анименің аты жазылған жазуды көріп қуанып кеткен. Эйприл оларға бір кездері камера алдында құсып қойғанын мойындайды. Сосын олар бір кабинетке барып, Суперфлайды қалай табуға болатынын талқылайды. Тасбақалар Суперфлаймен қандай да бір байланысы бар немесе болған бандиттерге кеп, оларды пытырлатады. Эйприл тасбақа ниндзялар туралы ақпаратты газетке шығарады. Ақырында олар Суперфлайды қайдан табуға болатынын біліп, сол жерге аттанады. Суперфлай бандысымен келеді. Мәшінеден Суперфлай шығып, тасбақаларға чотам деп жақындайды. Шыбын адам мутанттарды көріп, ема туысқан дейді. Суперфлай достарын таныстыруда. Мынау былғары бас, кличкасы Крокодил Гена. Ал мынау әнші болуды армандайтын Рэй Флей. Бибоп пен Рокстеди, Шыңғысхан, Мондо Гекко. Ол Микеланджеломен ортақ тіл тауып кетеді. Ал мынау Қанаткүл. Және құрттар тілінде сөйлейтін Скамбок. Сосын Суперфлай оларды көңіл көтеруге шақырады. Рафаэль өз сияқтылармен жүр груша ұрып. Микеланджело мен Мондо Гекко боулинг ойнауда. Донателло автомат ойнауда. Даладан Эйприл чотам дейді. Леонардо әлі сөйлесудеміз деп ақырын айтады. Біз Суперфлайдың естеліктерін көрудеміз. Әкесі Бакстер Стокман оны еркелеткен. Бір кезде әкесін арнайы жасақ кеп өлтіріп кетті. Шыбын қарындастары мен інілерін құтқарып, үлкені болған соң оларды бағып қақты. Содан бір күні олар адамдарға достықпен келді. Алайда олар шошып, мутанттарды қуып жіберді. Тіпті оларды өлтірейін деді.
Сол себепті Суперфлай адамдардың бәрін қыруды шешті. Ол мутагенді шашып, әлемдегі барлық жануарларды мутантқа айналдырғысы келеді. Сол кезде мутанттар адамдарды басқаратын болады деп. Эйприл далада ойбай деп атыр. Кейін олар далаға шығып, шыбын мутагенді шашатын құрылғысын көрсетеді. Оларды Эйприл камераға түсіруде. Донателло сендермен бірге барақ братан деп келіседі. Сонымен олар жолда келятыр. Арттарынан Эйприл жүріп келеді бағанағы скутерімен. Содан Микеланджело Донателлоның таяғымен тормозды басып қалады. Алдында отқандар ұшып кетті. Рөлге тасбақалар отырып зытады. Мұның бәрін Суперфлай байқап, арттарынан қуа жөнеледі. Суперфлай командасы оларды тоқтатуға тырысуда. Бір кезде Қанаткүл кеп Суперфлайдың ашулы екенін хабарлайды. Шыбын братишки деп құрылғыны алып кете бергенде тасбақалар оны ұстап ілінеді. Алайда қолдары талып жерге құлайды машинесімен бірге. Оларды бағанағы арнайы жасақ ұстап алды. Эйприл қашып кетті чота, түсініксіз. Тасбақалар бір зертхана сияқты бір жерде оянады. Синтия деген бір тәте кеп, олардың қанының көмегімен мутанттар жасағысы келетін жоспармен бөліседі. Сосын оларды тоқтартады, прикол ұстап. Сол уақытта мұңайып отқан мастер Сплинтерге Эйприл кеп, тасбақаларға көмек керек екенін хабарлайды. Суперфлай командасы құрылғыны құрастыруда. Шыбын Рейфлейге мұңды өлең айтпа деп ұрсады. Мондо Гекко мен Рейфлей кешір братан дейді. Сол мезетте зертханаға мастер Сплинтер келіп, арнайы жасақтың көкесін танытып, тасбақаларды босатады. Оларға Эйприл қосылады. Әкелері балаларына зұлым шыбынға көмектестіңдер деп ұрсып, болды, қателеріңді түзегеннен кейін енді үйден ешқашан шықпайсыңдар дейді. Эйприл скутерінің дөңгелегі жарық екенін байқап, анау күшті мотоциклге отырып алайын ба деп ойлайды. Біздікілер Суперфлай командасына келіп, төбелес басталайын дейді. Тасбақалар адамдардың Эйприл сияқты жақсыларда болатын түсіндіріп, оларды өз үйлеріне бірге тұруға шақырады. Содан Суперфлайдың командасы ойланып қап, ешкімді негізі өлтіргісі келмейтінін мойындайды. Бірақ бұған Суперфлай қарсы. Нәтижесінде барлығы Суперфлайға қарсы деген қырғын төбелес басталады. Ақырында ғимарат қирап, Суперфлай мутагенге тағы бір шомылады ғой. Ол дәу алып қайналыпты. Супер-дуперфлай қалаға аттанды. Мастер Сплинтер жігерлендіріп, мотивация беретін сөз сөйлеуде. Оларға Эйприл звондап, ода шыбынды тоқтата алатын бір нәрсе бар деп олардан шұғыл түрде келуді сұрайды. Біздікілер алға деп қалаға бет алады. Эйприл басқа жақта мотоциклімен ұшып, олар бір-бірімен кездеседі. Шыбынға жақындағанда Раф шыбын құбыжыққа атады. Алайда ол аяғына тиіп, аяғынан жылқы лып етіп түседі. Шыбын құбыжыққа түк болмаған. Содан шыбын біздікілерді өлтіруге келятыр. Шыбын мәшинелерді лақтырып шабуылдауда. Тасбақалар автобусқа кіріп, дегенде Суперфлай футбол ойнағандай автобусты бір тебеді. Тасбақалар ойбайлап автобустан шыққанда, тасбақа құбыжықтар қалаға шабуылдады деген репортаж көреді. Тасбақа ниндзялар йо-майо деп көңілдер түсіп кетеді. Онымен қоймай бір әйел баласымен ойбай құбыжық деп қашады. Көшбасшылары Лео оларды жандандырып, олар мәшинеге отырып шыбынға аттанады. Эйприл шығып жаңалықтарды көріп, әділеттілік орнатуға барады. Ол жүргізуші қашып кеткенде кеп, шындықты айта бастайды. Үйге құйрықты балаларына скамбық жеткізіп салады. Әкелері оны жақсы көріп қапты. Олар төбеге көтеріліп, шыбынға жақындай бергенде, шыбын оларды ұстап алады. Тасбақаларды мұжып өлтірейін дейді. Ал үйге құйрықты бір соққымен ұшырып жібереді. Тасбақалардың сауыттары шытына батыр фисташка сияқты. Кенет Сплинтерге адамдар жақындап, көмек ұсынады. Сплинтер балаларына анау затты апарып беруді сұрайды. Сосын эстафета сияқты бәрі бір-біріне беріп, ақырында ол тасбақаларға жетейін дегенде, адамдар шыбынға шабуыл жасай бастап, тасбақалар босап, бірге бар күштерін салып, жаңағы көк затты шыбын құбыжықтың ішіне кіргізеді. Сөйтіп, біздікілер жеңді. Алақай! Адамдар оларды жақсы көреді, және қошеметтеуде. Бір қыз баламның бетіне түкіріңдерші дейді. Сплинтер мен скамбық сүйіседі. Содан бәрі енді канализацияда тұрады. Тасбақалар мектепке жиналып, біраздан соң мектепке кіреді. Оларда адамдар жылы қарсы алады. Эйприл кеп, жүріңдер бірдеңке көрсетем дейді. Біраз уақыт өткен соң Микеланджело көрініс көрсетуде. Рафаэль біреуді қадайды спортзалда. Донателло өз сияқтыларды тауып апты. Эйприл мен Леонардо тікелей эфир түсіріп жүр. Олар мектеп бітіру кешінде. Выпускной бал, короче. Шыбынды банкіге ұстап алған Синтия тәте, тасбақаларды ұстауға маған Шредерді алып келіңдер дейді.
Nardo. Hey, I'm Michelangelo. You know, we were talking. This is in their mind when I quit. No.